Ресейде соғыста өлген қазақтардың суреті көшеде ілулі тұр. Астрахан облысында Украин жерінде қаза тапқан қазақтардың суреті көшедегі баннерлерге іліне бастады деп хабарлайды. Бұлардың қатарында аға сержант Асқар Шамбузов, майор Али Батыров және Мирхат Оспанов бар. Бізге жеткен мәлімет бойынша мобилизация кезінде майданға аттанған өңірдегі қазақтардың көпшілігі оққа ұшып, бөгде елдің топырағын тыңайтқан. Бір ғана Астрахань облысында майдан даласынан табытқа оралған 400 қазақтың мәйіті жеткізілген. Бұған дейін Азиат Бурятия қоры, Ресейдегі бұратана ұлттардың көпшілігі, соның ішінде Сібір халықтары Украин жерінде қойша қырылып жатқанын хабарлаған болатын. Айта кетелік, Астрахандағы қазақтардың үлес салмағы 16-17% үстінде. Кремль соғыста ажал құшқан жауынгерлердің нақты санын әлі күнге дейін құпия ұстауда. Ал Астрахандағы қазақтардың наразылығы күн өткен сайын күшейіп, соғысқа қатысты риторика өзгерісінде. Бұған дейін осы өңірде тұратын Руслан Шынтас есімді қазақ желідегі парақшасында қаза болғандардың саны жөнінен біздер, яғни қазақтар, буряттардан, дағыстардан, татарлардан және башқұрттардан асып түстік деген жазба қалдырған. Оның айтуынша, Астрахандағы қазақтардың соғысқа аттанғаннан өзге амалы жоқ. Себебі, өңірде ксенофобия асқынып тұр, яғни ұлтқа, нәсілге бөлу. Жалақысы жоғары жұмысқа азиаттықтарды жолата бермейді. Негізінен славян тектес ұлт өкілдеріне басымдық беріледі. Айта кетелік, Ресей президенті Владимир Путин орыс тілді орта қуғын сүргін көруде дегенді желеулетіп, өткен жылдың ақпан айында Украинаға басып кірген болатын. Киевті 3 күннің ішінде жауламақ болған Кремль содан бергі уақытта қып-қызыл шығынға батып, халықаралық санкциялардың құрсауына түсті. Мәскеудің агрессиясының кесірінен мыңдаған адам опат болып, миллиондаған адам босып кетті.